Ашық турнирге 200-ден астам спортшыдан 17 команда жасақталған. 2009 жылы туған жасөспірімдер арасындағы тартыста 10 салмақ дәрежесі бойынша күш сынасты. Бүгінгі болашақ сарайында екінші жарыс өткізіліп отыр. Бұл облыстық ашық турнир. Осыған ұйытқы болған өзіміздің шақыртымыз осы департаментте істейтін экономикалық есеп тергеп-тексеру департаментінен. Со кісілер бізді қолдап, осы жарысты ұйымдастырып отыр, бірінші рет. Соны бапкерлер бәрі ойлап отыр, осы жарысты жылда дәстүрлі өткізсе, осындай марапаттармен, сыйлықтармен. Ол неге? Біздің Ақмола өңірінде қазақ күресін дамытсын деп. Неге десең, қанша келген командалар бәрі ауыл жерлерде. Солтүстік Қазақстан облысынан 3 ауданнан келіп отыр. Және өзіміздің облыстан маңайдағы 10 шақты аудандардан келіп отыр. Соңғы жылдары ұлттық сипаттағы спортқа ерекше назар аударылып келеді. Әсіресе Шалғайдағы елді мекендерде балалардың қызығушылығы ерекше. Жарыс өте жоғарғы деңгейде өтіп, жарысынап, осы жарыстан құлай қаласа, бірінші орын аламын деп сенемін. Балалар жылына орай өткізілген турнирде үздіктер анықталды. Шеберліктерімен қатар жеңіске деген жігері басым жасөспірімдер, жанкүйерлер мен төрешілердің көңілінен шықты. Әр салмақ дәрежесі бойынша мықтылар марапатталды. Көкшетау қаласының балуандары Таниар Таниев, Омархан Мейірхан, Әлішер Манап, Ернұр Абсаламдар жеңіс тұғырына көрінді. Солтүстік Қазақстан облысынан келген балуандар арасынан Нұрғали Әмен мен Темірлан Мұстахим үздік деп танылды. Жанерке Төле, Медет Қайыркенов, Жамбыл Балтаев, Көкше, ақпарат.